Қанша тапсаңда жетпейді. Осылай деп базынасын айтқан Шынар Жанысбекова соңғы кездері қыз ұзатып та табыс тауып жүр. Яғни актриса той бизнеске дейін қойған жайы бар. Толығырақ Арай Жұмаш қызының бейнематериалында. Театр және кино актрисасы Шынар Жанысбекова жуырда отандық жаңа фильмге түскен. Бұл туралы өз аузынан естідік. Жақында Болат Қалымбеттің «Талан» деген көркем суретті фильмі жарыққа шықты, прокатқа шықты. Ол жерде мен ауыл пошташысы Бибісараның ролін ойнаймын. Басты рольдердің бірі. Неге «Талан» деп аталады деген сұрағыңызға, «Талан» деген ол тағдыр деген сөз екен. Тереңдеп қараған кезде тағдыр. Бұл фильм адамдар тағдыры туралы, сол елбасына күн туған 30-шы жылдар мен 44-шы жылдар арасындағы бір ауылдың тұрғындарының өмірі тағдыры туралы айтылады. Өнересі аталмыш кинокартинадан алған қаламақысында жасырмай айтты. Гонорарым бір көліктің ақшасы болды, жақсы бір көліктің, жақсы. Шүкір Аллаға. Мен ол фильм... Ол фильмде мен тіпті де бір жалақ үшін, гонорар үшін түскен жоқтың шынды айтайын. Ол да менің соншалықты күткен менің басты ролім. Өнер саласында өзін жан жақты көрсетуде актриса Шынар Жанысбекова өзге әріптестерінен қалыс қалып жатқан жоқ. Ол қыз ұзату тойларында сыңсу айтып нәпақасын тауып жүр. Мен енді жақында өзімнің құрбым Шынар, мына әнмен осылай-осылай шығарасын дегенде бас тарта алмадым ғой. Сөйтіп мен оны жаңағыдай алып шықтым. Жаңа тойларға неге шығармасқа, мені халық қалап жатса, менің қызымды сіз алып шығыңызшы осы сіз деп жаңағыдай айтып жатса, неге ол да менің өнерім, ән айту, ол да жаңағы табыс көзі. Той бизнес арқылы баюды мақсат тұтқан Шынар ханым той томалақтан табатын табысы жайлы ашып айтпады. Арай Жұмашқызы, Темірбек Нұғманов, Headliner.